Әзіл әлемі театры жуырдаған Алматыда өнер көрсеткен болатын. Сол кештің барысында жағымсыз жағдай орын алыпты. Толығырақ Айдос тұрған тарқатады. Желаниесіне қарайды негізі. Бірі ашылдан тұрған кезде бермей кетіп қалуы мүмкін. Тұрсынбек Қабатовты көбісі қазіргі қазақ қалжыңының Колизейі дейді. Дәл бүгін аталған әртістің туылған күні. Азуын айға білеген әзілкеш қазіргі сәтте күлкі әлемінің ханзадасына айналған. Осыдан бір апта бұрын Алматы қаласында арнайы кеш өткізген Тұрсынбекті бірі баласы мен екіншісі алыс жақын туыстарымен концертті көре алмай қайтты. 3 сағатқа созылған кештің барысында оралдық жігіттен сұхбат алудың оңтайлы тұсын таппадық. Қабатып қашқанмен өкшелей басқан жігіттер камерадан қашпады. Көңілді кештің маңыздылығын айтып тастады. Кита ойындарының жұлдыздары өнер көрсетеді. Бұл концерттің болып жатқан себебі Алматы қаласындағы Астана қаласының күндері. Астана күндері Алматы қаласында. Сол себептен жалпы осы Әзіл әлемі театрына қатысты жігіттер концерт беріп жатыр, бірігіп. Тұрсынбек құрған театр саңлақтар қазақ сатириктері жайлы біле ме? Сатириядағы адамдардың жандардың көп кітабын ешқайсысын оқып көрмеппін. Көбен Әмірбектің емес, Толымбек ағамыздың бір әзілі бар. Әр жастағы адам әртүрлі нәрсемен ұйықтайды деген. Өзіміздің қазақ өнерін, қазақ тілін біз биікке жоғарыға ұстайтын біздер ағайын. Басқа жақтан ешкім келіп біздің тілімізде, біздің өнеріміз ешкім құрметтемейді. Қызыл шоқтай қарыған, қазаққа сөз дарыған дегендей-ақ қай заманда да қазақы көрермен оралымды ойы бар әзілді жоғары бағалай білген. Айдос Тұрған, Headliner.